Assalamu alaikum, kurmetti telekörmen, Оңтүстік телеарнасында және Оңтүстік радиосында онлайн радио бағдарламасы. Біз алдағы жарты сағат көлемінде сіздермен бірге боламыз. Ал енді бүгін негізгі тақырыбымыз бұл Кентау қаласы әкімдігіндегі жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау бағдарламасында аясында бөлімде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? 9 айдың ішінде қандай нәтижелі жұмыс болды? Алдағы уақытта қандай жұмыс жоспар бар? Осы және өзге де сұрақтар төңірегінде алдағы жарты сағат көлемінде сіздермен бірге боламыз. Сондықтан да басқа арнаға ауысыңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Құрметті телекөрермен, енді тақырыпқа қатысты қадірлі қонақтарымыз келіп жайғасқан болатын. Ендеше таныс болыңыздар. Кентау қаласы әкімдігі жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Бақытжан Айтбай мырза бүгін бізде қонақта. Бақытжан мырза, ассалаумағалейкум. Сонымен қатар Кентау қалалық халықты жұмыспен қамту орталығының директоры Ербол Мырзабек мырза бүгін бізде қонақта. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Арнайы ат басын бұрып келгендеріңізге алдымен үлкен өздеріңізге алғыс білдіреміз. Енді біздің басты мақсатымыз бүгінгі таңда атқарылып жатқан жұмыстар төңірегінде аз кем ақпарат білгіміз келеді. Сондықтан әуелгі сұрақ жалпы кіріспе болсын. Мына 9 ай өтті. 9 айдың көлемінде енді нақты қандай жұмыстар атқардыңыздар? Қаржы игеру жағы қалай болып жатыр? Қай бағытқа көбінесе қаржы бөлінді? Осы төңірегінде кеңінен ақпарат бере кетсеңіз. Саламатсыздар. Мынау биыл Ya, Түркістан облысы, облыс орталық Түркістан қаласына ауысқалы бері Кентаудың былайша айтқанда бағы ашылды деп айтуға болады. Енді қазір бүгінгі таңға биылғы 2021 жылға біздің жұмыспен қамту әлеуметтік бағдарламалар бөліміне 2,5 миллиардқа жуық қаржы қаралған. Сол жалпы қаралған қаржының бүгінгі таңға 76% игерілді. Енді жалпы қаралған қаржылардың басым көпшілігі өзі атайып тұрғандай әлеуметтік бағыттарға. Әлеумет төлемдерге сол 93,2% қаралған қаржы. Қалған енді бөлімнің аппаратын ұстап тұр ғой, енді 6,8% қаралған қаржы. Енді мынау қаржы жағы айтылады, дей тұрғанмен оны мынау халықты пайдалану реті жағы қалай болып жатыр және әлеуметтік төлемдер қаншалықты қазір беріліп жатыр осы төңірегінде, не айтасыз? Біз енді әлеуметтік төлемдердің негізгі несі мынау атаулы әлеуметтік көмек, мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек шартты, шартсыз тағайындалатын жолы бар. Одан бөлек жаңағы 007 деген бағдарламамыз бар, жалпы осал топтарға берілетін неге қаралған жергілікті бюджеттен қаралған қаржылар. Енді сол бағытта бөлінген қаржылар бар, ол жылдың басынан өзі беріліп келе жатыр. Одан бөлік біздің енді мынау жұмыспен қамту саласына да бөлінген қаржылы бар. Ақылы қоғам жұмыс бар, жастар практикасы бар, әлеумет жұмыс орны бар. Осы бағытта бөлінеді қаржылар. Енді биылғы жылға өзі былтырдан бері республикалық бюджеттен осы ақылы қоғам жұмысқа қаржы бөлініп келеді. Бұрындары бөлінбейтін республикалық бюджеттен. Биыл былтырдан бері келді. Қазір бізде ақылы қоғам жұмыс 85 мың теңге айына. Сондай немен қаралған. 42,500 ба, сол 42,500 екі еселенген 85 мың. Сол жобада төленеді ақылы қоғам жұмысқа айына. Жалпы қаржы жеткілікті. Бізде биылғы сол жоспарланған жоспарымыздың бәрін ойдағыдай атқарып келеміз. 9 айдың қорытындысы болып отыр. Жалпы бізде ең төменгі қазір не болып тұрған, бәрі жақсы деп айтуға болмайды, енді төмен болып тұрған мынау жаңадан ашылатын жұмыс орындары. Сол жөнінде сәл төменде болып тұр, себебі ол басында облыста жоспар, біз енді Сауран ауданы мен Кентау ауданы Сауран бөлінді ғой. Сол бөлінген кезде сол басында жоспарланғанымыз әлі толық бөлінбей, сол жаңадан ашылатын жұмыс орындары сәл төменде болып тұр. Қалған көрсеткіштердің бәрі, құдайға шүкір, жақсы, бәрі келе жатыр. Рет ретімен.
Жақсы. Енді Ербол Мырза, мынау жұмыспен қамту, дәл осы халықты тұрғындарды жұмыспен қамту бағыты бойынша біраз ақпарат береміз деп отыр. Енді жалпы осыған байланысты қазіргі уақытта жұмыспен қамту реті қалай болып жатыр? Мынау енді халықты тұрғындарды Кентау қаласында тұрғындарды нақты жұмыспен қамту жағы қаншалықты қамтамасыз етіп отырсыздар? Осы төңірегіне не айтасыз? Так, нәтижелі жұмыспен қамтудың жаппай кәсіпкерлік дамытудың 17-21 бағдарламасына сәйкес 9 ай қорытындысымен Кентау қаласында бізде қазір 3024 жұмыссыз азаматтар уақытша және тұрақты жұмыспен қамтылды. Оны айта өтсек, бастау бизнес жобасы бойынша 180 адам оқытылды. Жалпылама мәлімет ретінде айтып өтейін, қысқаша бұл жұмыс орындары бойынша 1136 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Бизнес идеяларды іске асыруға арналған мемлекеттік грант 35 адамға берілді. Қысқа мерзімді кәсіптік оқуға 15 адам жолданды. Алдағы уақытта тағы да жаңа шайда әлі жылдың аяғына дейін тағы 15 адам оқытамыз деген жоспарда бар. Әлеуметтік жұмыс орнына 117 адам жолданды. Жастар практикасына 421 адам жолданса, қоғамдық жұмыс орнына 1120 адам тартылды. Ербол Мырза, мынау енді әрине қазіргі уақытта басты мәселе, ең өзекті тақырып қоғамдық жалпы ол тек қана Кентау қаласында емес, бүкіл Қазақстанда бар дүние, ол жұмыспен қамту, иә, барлығын жұмыссыздықты жою болайша айтқан уақытта. Енді сіздерге тіркелген азаматтар, тұрғындар деп айтайықшы, жалпы ары қарай жұмысқа тауып беру, я болмаса уақытша жұмысқа тауып беру кезінде негізі қай сала бойынша қазір жіберіп жатсыздар? Енді ол жерде түрлі бар. Мәселен, бір-екі мысал болса. Әркім жаңа білім беру ұйымынан бітіріп шыққан диплом дейміз ғой, соған байланысты бізге сұраныс беру арқылы жұмыс орнын ашқан кәсіпкер болсын, болмаса жаңа мемлекеттік мекеме болсын, еңбек кезек порталына енгізеді. Оған жаңа біздің қызметкерлер тарапынан, жаңа біздің тарапымыздан мониторинг жұмыстар жүргізіледі. Еңбек кезек порталын көріп отыратын, яғни тұрақты түрде сол арқылы жаңа тұрғындармен хабарласу арқылы тиісті мамандықтары сәйкес келсе, біз сонымен шақыру арқылы, болмаса резюме түйіндемесін салу арқылы сол немен жұмыс берушімен собеседование тілдесу арқылы жұмысқа қабылдасу жұмыстарын жүргіземіз. Мынау енді уақытша және тұрақты деп бөліп қарастырып отырмыз ғой. Енді екеуінің мынау еңбекақысы айырмасы, енді еңбекақысында арнайы бір өзгерістер бар ма? Өзгерістер. Алып қосарларыңыз болса. Енді өзгеріс болмайды ғой. Тұрақты деп атқанымыз жаңа біз мына мысалы айта кетсек, ақылы қоғамы жұмысқа жүреді. 6 ай мерзімге, не болмаса 1 жылға дейін. Егер тұрақты жұмыс шығып жатса, сол мамандыққа сәйкес келіп жатса, яғни электрик болса, электр жұмысы, ол жұмыс орны ашылып жатса, біз соған ұсыну арқылы жаңа өзінің ақылы қоғам негізінде қызметін тоқтатып, уақытша ол тұрақты, уақытша жұмыс орны деген ол жұмыссыздықтан шықпайды негізі. Тұрақты болса, жұмыссыз саны есептен түсіріп отырамыз. Жақсы. Енді мүмкіндік болып жатса, уақыт жетіп жатса қайта ораламыз деген ойдамыз. Бақытжан Мырза, енді мынау жалпы әлеуметтік төлемдерді айттық. Тағы да бір ең өзекті тақырып, мынау қазіргі уақытта мемлекеттік қызмет түрін атап өтсеңіз, қандай мемлекеттік қызмет түрі бар осы бөлімге қатысты, осы жөнінде аз кем ақпарат болса. Біз енді мынау жұмыспен қамту әлеуметтік бағдарламалар бөлімі үш министрліктің бекіткен стандартымен жұмыс жасаймыз. Соның ішінде мысалы біз қазір 23 түрін көрсетеміз мемлекеттік қызмет түрін. 23 функцияны атқарастырып айтқанда. 25 функцияны атқарамыз. Оның ішінде мысалы мына жұмыспен қамту мәселесі бойынша үш қызмет түрі бар. Бізде қазір азамат халық актілерін тіркеу бар. Ол жерден біз 8 қызмет түрін атқарамыз. Сол жағы қалған жаңағы мүгедектерге байланысты бар, мүмкіндік шектеулі азаматтарға. Сосын жаңағы жекелеген санаттар бар, сосын тұрғын үй көмегі бар, осы салалар бойынша қызмет көрсетеміз. Енді жаңа мүмкіндігі шектеулі азамат деп жатырмыз ғой, сөзден сөз ойдан ой туындай. Жалпы дәл осы мүмкіндігі шектеулі кемтар балаларды мына неше жастан бастап дәл осы бөлім тарапынан қамқорлық іске кіріседі? Әлеуметтік қызмет, арнаулы әлеуметтік қызмет қызметтерін көрсетеміз. Ол 1 жыл 8 ай болғаннан бастап бала жастан сол жастан бастап осы 18 жасқа дейінгі мүмкіндігі шектеулі азаматтар, оның ішіндегі тірек қимыл аппараты бұзылған, одан кейін психоневрологиялық ауытқуы бар балалар, осы екі категорияны ғана аламыз. Оларға арнайы әлеуметтік қызмет қызметкерлер бекітілген. Әр балаға мысалы мынау балгастроне және көп қабат үйлерде бәрі жағдайы бар үйлерде оған 6 бала
мүмкін жетеу бола, ал қарттарға оларға бір 8 адамнан келет әр әлеуметтік қызметкерлер. Қазір біздің Кентау қаласында 270 жалғыз қарттарымыз бар, оның әлеуметтік қызмет көрсетеді. Одан бөлек қаланың өзінде ауылдарды қоспағанда 56 мүмкіндігі шектеулі азаматтарымыз бар. Және олардың қамқоршысына да нақ төленеді? Иә, олар 16 жасқа дейін, қазір заңға өзгерістер енейін деп отыр ғой, 18-ге дейін созайын деп отыр ғой. Оларға да төленеді. Бала жаңағы мүмкіндігі шектеулі баланың күтушісіне де төленеді. Енді бір тағы да бір заң қабылданайын деп отыр, әлеуметтік кодекс қабылданса, енді сол қабылданған кезде түсіну жұмыстарын тағы да жүргізетін боламыз. Бірақ ішінара бір қуантатын жағдай, қазір мысалға жеке көмекшіні біз береміз жергілікті бюджеттен. Ертең заң қабылданатын болса, бірінші топтағы мүгедектердің барлығына сол күтушісіне жеке көмекшісі есебі соның есебінен барлық бірінші топ мүмкіндігі шектеулі азаматтарына сондай қосымша қаржы берілетін болады. Бұл деген жақсы ғой, иә. Заң қабылданған екен, оны тағы да түсіну жұмыстарын тарқатып айтамыз. Бірақ жоба сондай болады деген сондай не бар. Біздің министрдің өзі де айтып отыр ғой, ақпарат желілері де айтып отыр. Сонымен қатар біздің жаңа мен айтып отырмын ғой, үш министрліктің бекіткен стандарты бойынша істейміз деп. Осы жаңағы арнаулы қызметтер туралы заң бар. Заңнан бөлек осы біздің еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің 15 жылғы 26 наурызда бекіткен 165 бұйрықпен бекітілген стандарты бар. Сол стандарттың негізінде жаңағы стандартта барлық көрсетіліп қойған жаңағы әлеуметтік қызметкердің функциясы, қызмет алушының функциясы, қандай қызмет түрлері көрсетіледі, сол бойынша қызметтер атқарады. Одан бөлек біздің мынау енді мүмкіндігі шектеулі азаматтарға көбірек не берейік. Мысалға жергілікті жерлерде күндізгі қатынау. Иә. Анау мүмкіндігі шектеулі азамат өзі мүмкіндігі шектеулі. Үйде отырмай өз сияқты мүмкіндігі шектеулі азаматтармен бір мезгіл екі сағат, күніне бір екі сағат жаңағындай кездесіп ойнап сондай неғылса кішкене өзгереді. Өзінің ол өмірде болып жатыр, қазір көріп жатырмыз. Күндіз қатынауға біз 54 баланы жібереміз Кентау қаласынан. Соның ішінде ата аналардан да естіп жатырмыз, сол жердегі жаңағы дефектолог бар, медсестралар бар, сол қарайтын нелер, әлеуметтік қызметкерлер бар. Солардың айтып келіп жатыр, мысалы ана баладан отыра алмайтын бала отыратын болды дейді. Мүлдем жаңағы жүре алмайтын бала жүретін болды дейді. Сөйлей алмайтын балалар кішкене тіл шыға бастады дейді. Сол неге барып нәтиже бар жалпы, иә? Нәтиже бар кішкене. Сол не болған, содан қазір біз соны тек Кентау қаласында күндіз қатынауды ұйымдастырады. Енді алдағы уақытта Қарнақ деген ауыл округіміз бар, Ашсай бар, мына жақта Баялдыр бар, Қантағы деген ауылдарымыз бар. Сол ауылдардан сол ашу мәселесі бар. Бұл деген сөз жаңағы біз айтып отқан 16 бағдарламасына сәйкес пе? Иә, сол жеке 16 бағдарламасының негізінде жүзеге асады. Жақсы. Енді мынау Ербол мырза, жаңа жұмыспен қамту бойынша біраз ақпарат айтып жатырмыз. Соның ішінде ең өзектісі біздің тұрғындарымыз да халықта қазіргі барлығын біледі. Барлығы цифрға өтіп жатыр цифрлы. Соның ішінде электронды мынау еңбек биржасы, еңбек.кз арнайы мынау пайдасы бар екендігі барлығымызға мәлім ғой. Сондықтан да еңбек.кз-тің қазіргі уақытта нақты қандай функцияны, қандай тапсырмаларды орындап жатыр және оны халық қолдану реті қалай болып жатыр? Осы төңірегінде не айтасыз? Енді бізде мекемеде, яғни орналасқан жұмыс атқарып жатқан мекемемізде өзіне өз қызмет көрсету бұрышы бар. Содан бастайын. Бұл жерде енді еңбек.кз әрине жаңағы интернет желісі арқылы істейді цифровизация бойынша. Бізде қазір ол бойынша жаңағы тұрақты түрде жағдай жасалынған және бір маман бекітілген. Еңбек.кз-тің пайдасы өте зор, маңызды. Себебі қарасаңызға бұрын прямое обращение дейміз ғой, жаңағы бір тікелей келеді тұрғындар жаңағы услуга получатель, қызмет алушы. Сонда өз уақытын жоғалтатын. А қазір ондай емес. Иә. Жаңағы еңбек.кз біз жәрмеңке ұйымдастырған сайын және де басқа да бақ өкілдерін жариялап отырамыз. Оның тиімділігін, жаңағы жұмыс жасау оңтайлығын. Сонда тек онда жаңағы ваканттарды қарайды және жұмысқа тіркелу бойынша біздің еңбек.кз арқылы тастайды жаңағы услугалар ішінде қызмет алушылар, яғни. Демек жемісі бар ғой бұл? Жемісі бар, өте маңызды, өте зор.
Sonra ayta gitsek misal kazımızın osu Embek KZT nesimin portal arqılı 1136 jumıs azamtar jumısqa ornalastı. Mhm. Jaqsı. Endi мынау Бақытжан мырза, тұрғындар тарапынан тағы да бір жиі қойылатын сауалдың бірі бұл мынау екі және одан да көп мүлкі бар отбасы мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек қалай тағайындалады деген сұрақты сан сауал туындайды енді. Дәл осындай көкейінде сауалы бар азаматтарға сіз осы саланың маманы ретінде не айтасыз? Жалпы бес институционалдық жа не бар ғой біздің? Бар, ұлт жоспарымыз бар ғой. 100 нақты қадам деген елбасы белгілеп кеткен. Сол 100 нақты қадамның 84-ші қадамында жазылып қойған. Сол жерде бар нағыз осы атаулы мемлекеттің берілетін жа көмегін нағыз мұқтаж азаматтар алу керек. Деп жазылған. Сол одан қалса кеше мемлекет басшымыз өзінің жолдауында да айтты. Масылдыққа жол бермеу керек. Мұқтаж азаматтар алу керек. Көмекке мұқтаж. Соны комиссияның өзінің үлгілік қарайтын ережесі бар. Соның критерийларына жазып қойған. Біздің министрліктің бекіткен бұйрығымен. Сол ережеде, мысалға, ол комиссия бар. Бірінші оның тұрмыс жағдайын көреді отбасы. Мысалы, алдымен зерттеу жұмыстар жүреді. Өтініш түскеннен кейін жұмыспен қамту орталығына. Өтінішті алады да сол нені учаскелік комиссияға береді. Учаскелік комиссия бұрын 3 күн еді, қазір 7 күн асықпайды. 7 күн ішінде оларға уақыт бар. 7 күн ішінде барады да жаңағы өтініш берген азамат үйіне барып көреді. Сол өтініш негізінде. Өтініш негізінде. Сөйтеді да көреді, ол егер де жаңағы сол отбасы мүшесі, отбасы мысалы 5 азамат болатын болса, 250 шаршы квадрат метр үйде тұратын болса, былайша айтқанда 18 шаршы метрден артық жан басына шаққанда 18 шаршы метрден тұрып жатқан үй артық болатын болса, ол мұқтаж деп танылмайды ол отбасы. Екінші, жаңағы сіз айтып жатқан көлік мәселесі. Жылжитын, жылжымайтын мүлік. Жылжитын көлік, жаңағы көлік. Көлік құралы бірден асса, бір отбасында баласында көлік бар, әкесінде көлік болатын болса, екі көлік болатын болса, ол мұқтаж деп танылмайды. Екінші қалатын сол отбасына тиесілі адамдардың атында жылжымайтын мүлік болатын болса, бір емес, бірнеше, бірден асса. Мүлкі бар, үйі бар атында, жер үшесі бар. Ол азамат комиссия оның бірінші қарайды, оның бәрі біз оның неден жеке адамына өтініш берген қызмет алушыдан сұрамаймыз, оның қазір біздің Еңбек ие халық деген базамыз бар, сол базада бәрі көріп тұр. Көріп тұр, оны мұқтаж деп танымауға құқықтары бар. Сосын жаңағы ең негізгісі қазір мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев айтты ғой өзінің жолдауында, жаңағы масылдыққа жол бермеу мәселесі. Еңбек етесің, еңбекке қабілетті азамат бар ма, еңбек етесің де тиісті мемлекеттің жәрдемін аласың. Біз өткен 90-да, осы 3-ші 90, қазір 4-ші 90 ғой құжат қабылдап жатқан. Өткен 3-ші 90-да біз 242 отбасын шығарып жібердік. Шартты орындамаған. Тоқтаттық былайша айтқанда. Ол шарт не үшін? Шартқа отырады, әлеуметтік келісімшартқа. Ол шартты орындамады, оның несіне келесі айда жаңағы зейнетақы қорына қарыз түспесе, былайша айтқанда ол көріп отырады базадан жұмыспен қамту орталығын мониторинг жасап. Жұмыс істемеген болса, түспеген болса, ол шақырып алады да сұрайды. Сіз мына неде уже бір ай болды, неңізден көрінбей тұр еңбек табысыңыз. Вот деп сұрайды. Одан ол айтады, мен иә, мен жерден мен босап кеттім дейді. Онда босап кетсеңіз, онда сізге мынандай жұмыс орны бар, тағы жұмыс орнын ұсынады. Ол бас тартады. Бармайды ол еңбекке қабілетті азамат ұсынылған жұмыстан бас тарты ма? Неден де атаулы көмектен де бас тартылады. Сондай болған. Енді осы сұрақтың бір жалғасы ретінде қойғым келіп отыр. Мәселен, жылжымайтын мүлікті сыйға беру, я болмаса сатып алу, мұрагерлікке қалдыру, бұл қаншалықты сол атаулы әлеуметтік көмекке берілуіне өз септігін тигізеді? Қаншалықты бұл рөл атқарады? Я рөл атқарады ол. Ол есеп алынады. Егер де сол отбасында мүмкін сіздерге дәл осындай шағымданып жататын шығар, бұл
сыйға берілген? Бұл неге есептейсіздер деген сияқты? Ол сыйға беріле ма, жаңағыдай мұрагерлікке беріле ма, ол сол отбасының атына жазылды ғой мүшесі. Күйеуіне, әйеліне, баласына жазылды ма, отбасына тиесілді. Сол меншігінде? Тиесілді ма, соның меншігі көрсетіледі. Ол базада біздің анау ақпараттық жүйеде оның бәрі көрсетіліп тұр. Мысалға осы қазір қазан айы ма, қазан айында ол құжат тапсырды. Өткен 42 айында оның отбасына тиесілі о бұрын болмаған мұрагерлікке или болмаса жаңағыдай сыйға тартылған жылжитын жылжымайтын мүлік тіркелетін болса ол бір емес бірден асса ол уже комиссия сол жағын қарайды. Бірақ енді осындай мәселе тудырып осындай сауалмен түсінбеушіліктің арқасында сіздердің дәл бөлімдеріңізге жиі келеді ме адамдар? Келеді. Жиі келеді. Демек бір түсіндірме жұмыстары керек сияқты. Түсіндірме жұмыстарын біз келгенше түсіндіріп жібереміз, түсініп кетеді. Мынаны ережені көрсетеміз қазір қолданыста. Одан кейін мынау біздің неміз азаматтарымыз заңды айналып өтіп жаңағыдай не алғысы келеді. Жаңағы табысын несін жасырып. Жасырып қалғысы келеді. Жасырып қалғысы келеді. Мүлкін жасырып қалғысы келеді жаңағы. Сосын жаңағы ең негізгісі қазір мына заң бір жақсы жақтары бар. Енді жетілді бірте-бірте жетіле береді. Мысалға мынау осы қолданыстағы заңнамаға өзгерістер енгізді де ажырасу тоқтатты. Осының алдындағы бұрындық жылдарда еңбекке қабілет табыс күйеуі жұмыс істемейді. Ұсынған жұмысқа бармаса енді бастатылатын деп тұр ғой отбасымен. Сондай некесін бұзатын. Сосын мен көп нәрсе байқап жүрмін. Мынау көбісі азаматтық некеде тұрады. Ол азаматтық неке болсын, жаңағыдай заңды некеде болсын қарамайды. Егер де ол әке танылған болатын болса, жаңағы туу куәлігінде ол әкесі танылған жазылып тұрса, ол міндетті түрде әлімет өндіретіп болған заңда. Қазір күйеуімен ажырасып оны әлімет өндіргеннен ол күйеуін одан қайта жұмысқа тұрғызып отбасын асырау керек. Кейбір азаматтар жаңағы соны несін жасырып, күйеуінің табысын жасырып, или болмаса күйеуі жұмыс істемейді, жауапкершілік жоқ. Әлімет жаңағы аз қам әлімет жұмыссыз болған екен оны нақты бір не қоймайды ғой. Соны жаңағы осы атаулы көмек алудың бағытында неше түрлі құқықтары бар. Оны біз қазір кейбір азаматтар кеше осы жақында болды, аты жөнін айтпай қояйын, күйеуі жақсы бір компанияда жұмыс істейді, 1 миллион табыс көрініп тұр. Ана келіншек 3 баласы бар, неге құжат әкеліп тұр. Сот орындаушының, жеке сот орындаушының анықтамасына әкеліп тұр. Айына 5 мың теңгеден 3 айда 15 мың теңге табыс көрсетіп тұр. Атаулы көмек тағайындалуға болады. Енді күйеуің кім? Біз енді біздің ақпарат жүйеде ешнәрсені жасырамайыз. Соны күйеуінің табысын көру үшін біз ақпарат жүйеге шыққанымызда оның күйеуінде 1 миллион теңге табыс көрініп тұр. Сіз әйел шақырамын, сіздің күйеуіңіз 1 миллион табыс табады. Соттың шешімі тұр, 3-тен 1-ін әлімет өндіруге деп жазған. Сөйтсем ол әйел білмейді. Ел шын білмей тұр ма, или біліп тұрып өтіріксеп тұр ма, өзі білер. Бірақ айтым сізге, сот орындаушының берген, өйті сот орындаушының өз қойған ма, ана печатын бәрін неден қазір. Заңдастырған ғой қазір? Жоқ, заңдастырған ғой, печатын өзім бір ғой, неден компьютерден қарқып алғанда жаңағы отырғызған ғой. Ол деген заңсыз нәрсе ғой бұл. Иә, сондай документ жасаған. Сөйтіп көрініп тұр ғой, ана суреттен әкеп печатын қойып қойған жаңағы. Қолын өлің құлы емес. Сонымен айтып келген сот орындаушы ешқайда не амаңыз маған жіберіңіз өзім реттеймін деді. Оған тағайындалмады, бірақ кейін ана келіншек айтады, мен күйеуім сонша айлық алатын, бұрынғы күйеуім сонша айлық алатын білмеппін дейді. Соны біліп анықтап берді, ол кетті қайтып, рахмет келмеймін. Сол айттым, одан қайта сот орындаушыны айт, соттың шешімін орындасын. Иә, соны реттесін дейсіз. Жақсы, енді тағы да бір сауал, негізсіз тағайындалған деп жатырмыз ғой, соның ресінде де осы болуы мүмкін, жалпы негізсіз тағайындалған жағдайда ары қарай оның жұмысы қалай реттеледі деген енді заңды сұрақ туындайды. Енді болады ондай, негізсіз тағайындалған деген, мысалға комиссия бұл осы биылғы интеграция жүргізіп, базамызды жетілдіріп отқан жылдан жылға.
Енді бұрынғы жылдары мына табыс көрінбей қалатын. Жаңағы мүліктер көрінбейтін мына ақпарат жүйеде. Одан кейін жаңағы ақпарат жүйеде отқан жоқ, база ғой былайша айтқанда. Иә, е халық базамыз ғой біздің. Е халық базамыз ақпарат жүйе. Сонда бұрын отбасына тиесілі мүліктер көрінбейтін. Қанша мүлкі бар, қанша жері бар, тағайындалып кетеді. Иә. Одан кейін барып, артынан жаңағы біздің министрлік сертерден не келіп жатады. Мына кісінің үш гектар жері бар, су қормалы. Елге жаңағындай транспорты бар, коммерциялық мақсатта пайдаланады. Қалай бұл тағайындалған? Сол шындап жаңа комиссияны жібереміз артынан. Барса шынымен жаңағындай автобус тұрады енді. Болмаса бір емес, бірнеше мүлік тұрады. Ақпараттық жүйеде ол жоқ. Содан тіркелмейді. Біреудің атына тіркеп қояды жаңағы. Соны комиссия барып анықтап, енді жаңағы заңсыз төленген болса, оны қайтаруға біз хабарлама береміз. Өз еркіңізбе қайтарыңыз. Болмаса сот арқылы осындай жолмен қайтарады. Негізгі өзінің тәртіп ережесіне байланысты дейсіз ғой. Бір екі рет хабарлама береміз, өзі қайтармаса сот тәртібімен сотқа беріп. Енді Ербол Мырза, бұл сізге толықтай қатысты болуы мүмкін деп ойлаймын. Келесі сұрағым, мынау жұмыспен қамтудың тағы да бір ең жүйесі, ол мемлекеттік тағы бағдарлама, мынау солтүстікке көшіру. Бізде осы өңірде Түркістан облысында, Шымкент қаласында қазіргі уақытта дәл осы бағдарлама арқылы жүргізіп жатқан бар. Енді Кентау қаласында бұл қаншалықты жүзеге асырып жатыр? Халықты жұмыспен қамту бойынша солтүстікке көшіру, енді бұл сіздің міндеттемелеріңізге кіреді ме? Кіреді әрине. Бекітілген іс-шара жоспарына сәйкес бізде жәрмеңке ұйымдастырылып, ол бойынша түсіндірме жұмыстары жүреді. Халық жұмыспен қамту мәселесімен қатар насихат жұмысы жүреді, бірақ енді ары қарай барып жатқандар бар ма? Бар, бар. Көп емес бірақ. Көп емес. Құлын саулдар енді... Биылғы жылда бар ма? Бір-екі отбасы болса да? Бір отбасы бар. Бір отбасы? Бір отбасы. Қай өңірге барған екен? Солтүстік өңіріне. Енді келді кетті, барды жетті деген сөз емес шығар, бірақ одан кейін де хабар алып тұратын шығарсыздар. Хабар әрине алып тұрамыз. Жағдайын сұраймыз. Іс әрекет, жұмысқа орналасқан жағдайын толықтай сұрап, мониторинг жұмыстар. Жалпы бұл бойынша жұмыстар жүріп жатыр. Жүріп жатыр. Насихаттар бар, иә, насихат жұмыстар. Жақсы. Енді тағы да Бақытжан Мырза, соңғы сауал ретінде қабылдасаңыз болады. Мынау ақат бөлімінде қазіргі уақытта қанша қызмет түрі бар және неге тұру, қандай қалай рәсімделеді? Осы өңірде өзіңіздің бір қорытынды сөзіңіз болса, иә. Одан кейін біз бағдарламамызды аяқтауға тәмамбіз, өйткені санаулы уақыттар қалды бізде. Мынау енді биыл біздің мынау 8 түрі бар ғой, соның барлығы екеуі автоматтандырылған, қазір туу туралы куәлікті үйде отырып алуға болады, үйде отырып жаңағы тапсыру және өтініш беруге болады. Мысалға бізде қазір сол 8 түрін азамат қалақтілер бойынша біздің қызметкерлермен жаңағы қызмет алушылардың арасында дейді ана контакт байланыс болмайды. Барлығы халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы тастайды азаматтар, болмаса жаңағы электронды үкімет арқылы тастап не жасайды, қызметін алады. Енді бізде ол жағында не жоқ, қызмет алып жатқан екі маман бар, уақытылы не беріп жатыр, ондай осы бүгінгі күнге дейін кешігіп өтініші орындалған нелер жоқ, уақытылы бәрін орындалып жатыр. Жалпы биылғы жылғы біз кете 22 миллион, 23 миллионға жуық мемлекеттік баж салығын өндірдік мемлекетке. Оны біз жаңағы қайта рәсімдеу, асымы көп неалады қайта рәсімдеуге соған көп жүгінеді азаматтарымыз. Оның үстіне жаңағы Сауран ауданы кеше бөлінгенге дейін бізде 210 мыңдай халық болды, соның әсері болу керек. Одан кейін қазіргі осы азамат қалақтілеріне байланысты ішінде бір туындап жатқан бір мәселе, яғни тұрғындарымыздың өздеріне де байланысты ғой. Мысалы шілде айында суға кетіп қайтыс болған азамат әлі күнге дейін қайтыс болу куәлігін ала алмай жүр. Сотқа бір емес бірнеше мәрте жаңағы қаралып жатыр ол мәселе. Сол сияқты неке бұзу, осы екі, егер де неке бұзу жаңа екі тарап ерлі зайыптылар араларында бала болмаса, арнайы ортақ мүлік болмаса, заңда көрсетіліп қойған жаңа неке және отбасы екеуі келіп бөлімге кеп, біздің азаматтық алақтілеріне кеп,
екі жақтың жа бірдей өтініштерін жазып, актіге актив заявка қол қойып, екеуі келісімін қол қойып барып, ол неке бұзылады. Неде көрсетіп қойған. Тәртіп солай. Екінші тәртіп. Екінші тарап келмей қалса, мысалы күйеуі или әйелі арызданып, некені бұз деп. Енді күйеуін біз шақыртамыз, келмесе біз сотқа жүгінеміз деп, ол кісіге не береміз. Сот қазір оны қарап жатқан жоқ. Өздеріңіз ортақ мүлік болмады, ортақ бала жоқ, сіздер бұзыңыздар дейді. Енді біз бұзайық десек жаңағыдай хабарлама береміз, ана күйеуі алқаш па, или күйеуі жұмыс істей ма, әйел жұмыс істей ма, кетіп қалады. Басқа қалаға или басқа, ол келмейді. Біз оны күштеп келтіре алмаймыз. Иә. Осыған кішкене мына қолданыстағы заңнамаға егер де сот қарамайтын болса, ол тәртіппен қазіргі ортақ мүлкі жоқ, ортақ жаңа бала жоқ, соны некесін бұзуға соған бізге жеңілдік берсе, кішкене мына қолданыстағы кодекске жаңағыдай екі рет хабарлама беріп, келмесе сыртынан некесін бұза беретін қылып не ала ма, мен білмеймін ғой. Сотта ол мүмкіндік бар. Екі рет шақырады, келмесе сыртынан бұза береді. Сол сияқты бізге де сондай мүмкіншілік берсе. Иә, мүмкіндік және оңтайлы болса. Ол кезде тұрғындарға неке бұзуды қазір ішкі наразылық, тұрғындарда ішкі наразылық бар. Сосын жа қайтыс болу. Енді тұрғындардың өзі кінәлі ғой, мысалға жазатайым болды. Жазатайым үйде үзіліп кетті, қайтыс болып кетті. Сонда жағдайда ол дәрігер келеді де, ол ауруханада болмаған екен, ол анықтама бере алмайды. Біздің негіз қайтыс болу куәлігі медициналық анықтаманың негізінде ғана беріледі. Қорытынды береді, соның қорытындысының негізінде біз қайтыс болу куәлігін береміз. Ал ол қорытынды бермеген екен, сотқа жүгінуіміз дейміз. Сотқа жаңағы куәсімен несімен барады. А енді осы жерде де туындайды сұрақ. Ана тұрғын егер де сол шын мәнінде жаңағыдай жазатайым болып сондай не болған кезде ол тәртібімен ол экспертизаға бару керек. Уже ішкі істер органдары тиісті ісін қозғап, оны жаңағы экспертизаға жіберіп, сараптаманың қорытындысын алып барып келеді. Ол кезде біз береміз көрді. Соны ана біз қазақы облыс қой, біз қазақы яғни менталитет, жаңағы ішін сойдырмаймыз, экспертизаға жібермейміз дейді, ақпалат. Артынан сосын ол куәлігін ала алмай жүреді. Иә. Иә, расында да айта берсек, дегенмен де екі тараптан да дәл осындай мәселелер жоқ емес, бар екендігі сөзсіз. Сондықтан да біраз әлі ақпараттар бар еді, дей тұрғанмен уақытқа бағынбас тағы болмайды. Сондықтан да арнайы ат басын бір келгендеріңізге өздеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Алдағы жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Ең бастысы, Бақытжан мырза, мынау жағымды жаңалық көп болсын деп тілейік. Рахмет сіздерге. Құрметті. Құрметті телекөрермен, енді осымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Бізді таңдап, бізді тамашалағандарыңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.